Енді аюымыздың басын қаптаймыз мех материалмен. Мына сіздерге берілген матадағы лекаладан сәл кішкене үлкейтіп алып, жаңадай қалдырып пішесіздер. Біздер жартысынан бастап енді кішкене не ғой? Мына тігістен тігісіне қалдырғандықтан шығып тұру керек. Қараңыздар қалай қасық қаптағанды. Мына жерге сәл шығарасыздар. Матаны артықтау алғандықтан осылай шығып тұру керек. Осын булавкамен қыстырып аласыздар. Артық жерін тігісіне қалдырамыз, иә. Тігуге де болады, не болмаса. Әлі бірден машинкаларыңыз болса тігіп тастауға болады. Сіздерге қолмен тігуді көрсетем қазір. Былай әр. Бұл жерде қазір бастың өтеткіші шығады. Бұл жерден кішкене кесіп аласыздар да, көптеу арқылы тігесіздер. Мына бастың бір жартысын істейсіздер, түгел мына үстіңгісі мен астыңғысына дейін толықтай кетеді. Әркім әртүрлі жасайды. Біреулер бастың жартысын тек жоғарғы жағын алады, сосын жартысын бөлек жаңағыдай біріктіретін жерлері де болады. Біреулер бірден қаптай салады, жаңағы матаны қояды да. Біздер мысалға деген осылай жасап жатырмыз. Сіздер көрсету үшін бізге бірден де тігуге болады. Мысалға алдымен артын жартысын біріктіріп жіберіп тігуге болады. Сіздерге кішкене түсінікті болсын деп. Сосын ескеретін жайт, қыздар мынандай поролонды алғанда айбын цветін алыңыздар, мынандай көк цветін алмаңыздар. Себебі матаңыздың түсін өзгертіп жібереді бұл деген. Нағыз болмаса ала бересіздер. Мынандай етіп қараңыздар, мына біздер жазып қой 4, 5 деген жазуларды кішкене жайлап жазыңыздар, а то мына мехматадан көрініп қалуы мүмкін. Енді көк цвет, енді айвори цвет болмай жатса, көк цвет алсаңыздар, осылай қаптап аласыздар, өздеріңіз келтіріп жаңағыдай бір жартысы, сосын екінші жартысын қондырғаннан кейін сіздерде мынандай артық қалады ғой, сол кезде жайлап қиып тастап көктеп тігесіздер. Иә, барлығында солай, арт жағында солай келтіріп аламыз жанын барлығын. Мынау артқы бөлігі міне осылай келтіріп аласыздар. Ортасын бөлек, сосын мына жерде құлақшасын кеше кесіп қойдыңыздар ғой, сол жерде құлақшасын орналастырасыздар. Былай бірінші түйреп түйреп алыңыздар, әбден келтіріп складтарын төменге қарай жинап, жанына кететін складтан жанына қарай. Басының жоғарында тағы да бір склад болады, мына құлақтың қасында. Міне сол жерін жаңағыдай өздеріңіз складын келтіріп алғаннан кейін қиып, сосын тігесіздер жапсырып. Әбден өлшеп алыңыздар, бүйтіп әбден жинақтап. Мына жерде алтынмен, алтынның дәл ортасында мына матаны кішкене шетіне шығарасыздар. 1,5 см сөйтіп шығарсаңыздар болады. Мына булавканы қыстырып алып, ана жоғары кететіндер жоғары қарай кетеді. Былай сосын мына жерде тағы бір складка бар, оны да қиып тіге қоясыздар. Осылай келтіресіздер. Қазір келесі видеода көрсетеміз. Жоғары жағында жаңа бастың жоғары бөлігінде вытяжка. Аюымыздың міне жоғарғы вытяжкасын тігіп болдық. Енді мына тым білініп тұрған жоқ та, қолмен тігіп шығасыздар. Сосын мына жерде вытяжканы дәл солай бағанағы басында қидық қой, солай қиып жіберіп ұстап тұрып тағы да тігіп аласыздар.
Daha artık üstüne etsin. Аюдың басының келесі бетін тағы да қаптаймыз. Осылай қыстырып қойдым булавкамен. Артық жерлерін қиямыз. Мына бірге мына жерге тігіледі. Сосын жаңағы екінші витечкасын осылай бүріп аласыз да, қиып осы жақтағыдай тігесіздер мына оң жақ беттегі сетіп. Мына бәрін витечкасын қой. Құлақ тұсынан витечкасын шығарамыз да. Құлақ тұсынан. Мына жер әлі тігілген жоқ бізде деген. Артық жерін былай қиып аласыздар. Бірдей етіп. Бір 0,5 сантиметр қалдырыңыздар. Қазір біз қайырып білдіртпей тігетін боламыз ғой. Слишком артық болса кесіп тастаймыз. Кішкене ғана 0,15 сантиметр қалдырып тіксеңіздер де болады. 1 сантиметр тікесінен шығады сол кезде. Ине жіптеріңізді мына екі қабаттап барып инеден өткізсеңіздер болады. Сабақталасыздар осы екі қабаттан. Жұқа бір қабат болса, онда сіздердің жіптеріңіз үзіліп кетеді. Қалың болған дұрыс. Мен екі қабаттап алдым мен. Мына бірге қосқан кезде уже 4 қабат болады. Бізде мата деген қалың ғой. Сондықтан 4 қабат етіп алыңыздар. Мындай ғой. Осылай тігесіздер. 0,5 ішке қарай қайырып, ішке қарай қайырып тігесіздер. Сосын қатты тартпаңыздар, жиырып қалады маталарыңыз. Бірдей етіп қиып алдық мына. Енді мына екі басының жарт-жарттан бүтін етіп құрастырамыз. Тігеміз. Алдыңғы бөлігі қараңыздар. Енді жаңағыдай етіп тігесіздер. Көптеп қарапайым білдіртпей тігіп шығасыздар. Осылайынан ұзыннан тігіп шығамыз. Қолмен тігіп көрсетіп жатырмын. Қолмен тіксеңде де бір жағынан ыңғайлы, тартып-тартып тұрып тігесіздер. Өздеріңіз білесіздер тіккен кезде. Білінбейді тігісі. Мехматаны жылжып кетпес үшін деп, шичаны чуть-чуть клей жақсаңыздар болады, бірақ көп құйып құсып жақпаңыздар клейді. Себебі мына мехматадан ақмата ғой, көрініп қалады. Міне булавкамен қыстырып қойыңыздар, нағыз болмаса былай. Шеттерін қыстырып қоюға болады жаңағыдай міне. Жылжып кетпеу үшін. Мінекей қараңыздар, бастың алдыңғы бөлігінің сол жағын, оң жағынан матасын біріктіріп тіктік, витечкалардың барлығын тігіп тастадық. Енді артқы бөлігінде дәл осылай алдыңғы бөлігі сияқты орналастырып, мұқият қарап, артық жері болса матаны кесіп тастаңыздар міндетті түрде.
Bizge artık mata köp kerek emes. Basımızdın matası tar bolıp, tartılıp, tigilgeni jaksı. Basta mata boz tırmasın. Barlığı tartılıp, küşті bolıp, tigilsin. Bol jerde sizlerge aytayın degenim, mana basqa matanı birden japsırıp tasasanız boladı. Biz ak matadan jasap jatırgandıktan, ak mek matadan jasap jatırgandıktan biz kile jakpaytın bolduk. Sebebi biz kile jakıp körgemiz, mana matanın bir jağınan kilemiz sapsar bolıp körünüp tırdı. Sonduktan bizler kile jakpaymız dep şeştik. Енді бұл жерде біздер қоңырайу немесе сұрайу жасап жатырған болсақ, онда біздер жаңа поролонға машқап клеймізді жақсылап жағып, мына мех матамыздың және бастың мех батасын жапсырып тастауға болатын еді. Бірақ біз ақматадан жасап отырғандықтан жапсырмайтын болдық. Сіздер енді мына артқы бөлігінің маталарын жақсылап орналастырып алыңыздар. Вытичка жерлерін барлығын келтіріп, қарап, қиятын жерлерін белгілеп кетіңіздер. Содан кейін барып, екі жақ матасын біріктіріп, жақсылап білдіртпей тігетін боласыздар. Көп қайырмауға тырысыңыздар, матаны біріктірерде. Себебі томпайып көрініп тұруы мүмкін. Artık bolsa matanı qıyıp tastaŋızdar. Mana artqı bölügi iki jağın biriktirip tigip qosıp aldık. Mana toqtay boldı. Endi bizler degen mana töbesinden bastap artqı bölügi men aldıŋı bölügin tigisin biriktirip jañağıday qayırıp tigip şığasızlar mı osay. Mana jerindegi nesin qaldırıp kete qoyıŋızdar. Mın jerge şin tigesizler. Мына тусқа дейін, сосын келесі мына тусқа дейін. Сосын булавкамен міндетті түрде қыстырыңыздар. Мына жерлерін тартып-тартып тігіңіздер. Мына алдыңғы жағында біздерде мына барлығы ден тартылып тігу керек. Бос жатпау керек мата. Сонда да барлығы істеледі. Астарын сосын кейін қайырып тіге қоясыздар. Мына бастың жоғарғы жағын тіктік, мына мына жерге дейін тігесіздер. Мына құлақтың орны соған қазір құлақты қайтадан саласыздар. Сосын жапсырып астыңғы жағын бірге тігіп тастайсыздар. Енді осы жерін қалдырып кеткеннен кейін мына жерден қайтадан тігіп әрғай жүре бересіздер. Тігіп кетесіздер түгел. Бұл жерінде кетіп қалмасын булавкамен қыстырып қойыңыздар. Келесі бетінде осылай тігесіздер. Аюдың басы, барлығын тігіп болдыңыздар, алда төрт жағын біріктіріп. Енді мына түбі жағы, астыңғы жағын склад жасап аласыздар, осылай склад жасап, қайшымен қиып аласыздар да, мен қиттадым, қиып, осыны біріктіріп тігесіздер. Мына булавкамен қыстырып-қыстырып алыңыздар, қайшамадан склад жасау керек. Үстіп қиясыздар да, сосын ине жіппен тігіп тастайсыздар. Алдында басында деген бастың құлақ жағын, екі езеу жағын, жанын істедік қой, жаңа мүлдем склад жасадық қой. Сол сияқты кесіздер. Міне осылай болып шығу керек сосын. Мына болғаннан кейін бәрін былай астыңғы жағын жапсырып, сосын кілелеп, не болмаса тігіп тастауға болады өздеріңізге. Мешкіміздің бастың астыңғы бөлігін міне тігіп болдық. Кілеме жапсырып, барлығын складтарын жинап енді біздер мына құлағы алдыңғы сабақта біздер мына құлағын оң жағы мен оң жағын белгілеп алдық та кесіп енді біздер мынаған кілей жағамыз осы жерге орнатып міне орнатып жапсырамыз да тігіп тастаймыз мына ішкі жақтарын барлығына екі жағын тіктіңіздер оның ортасын қалдырасыздар сосын кілейме жапсырып тастайсыздар содан кейін осы жерде құлақты жапсырып ине жіппен тігетін боласыздар егілеп кесіп аласыздар да сосын осы жерден былай төрт жаққа тежей бересіздер қайшымен міне мына жағын шығарып жатырмын бір жағын осылай дөңгелек келтіріп алып сосын мына дөңгелек ішіндегі нені алып тастайсыздар да мына жерде поролонға жапсырасыздар
Сосын жаңағы дөңгелек нелеріңізді қоясыздар, турбаларыңызды. Нормально, да? Осындай труба салуымыз керек қой бізде. Көзіне салып жүр. Осындай труба салыңыздар, осындай формасы ұстап тұратын. Бізде қазір труба болмайды, мен сіздерге көрсетіп жатырмыз. Сосын осының үстінен мынандай патинді қиып аламыз да. Жапсып тастаймыз. Кәдімгі настоящий көз сияқты қарап тұрған, осы сеткадан адам қарап тұрған сияқты етіп, осы неден жасаймыз? Именно патиннен жасаймыз. Мінекей осындай труба аласыздар, дөңгелек труба. Менде мынау гипстен жасалынған ыдыс. Сіз труба алсаңыз болады, бізде қазір труба жоқ, сіздерге көрсетіп жатырмыз. Мастер-класта осындай труба, ар жақ тесік трубалар болады, қандай канализацияның трубасы, судың үлкен трубалар болады, осындай қалыңдықта. Көзің осындай көлемде болса болды, сантиметрін барын қазір жазып кетемін видеода. Осылай етіп қара фатинді жапсырып аласыз. Сосын мына жаңа біз көзін тестік қой. Сол жерге кіргізетін боламыз. Мінекей қараңыздар, міне кіргіздік. Енді жайлап арасына клеймен жапсырып жүрсеңіз болады мына жерлерін. Сол клей жағып жүріңіздер кішкене. Көзім түсіп қалмас үшін. Иә, кішкене клей жағып жүреміз осылай. Қараңыздар міне, настоящий көз, иә, адам ішінен осыдан қарап тұрған сияқты болады. Сіздер енді мына жағы, екі жағы тесік жағын тұрып алсаңыздар болады. Біз сіздерге мастер-класты көрсетіп жатырмыз. Міндетті түрде осындай дөңгелек керек. Себебі көздің формасын ұстап тұру керек осылай. Көздің формасын осылай ғана шығара аламыз біздер. Ата көпке деген қысылып атады ғой. Сондықтан осындай бір нәрсе салуымыз керек. Пластик ыдыстарды да салуға болады. Осындай дөңгелек болса болды. Енді мен өзіміз оформление бойынша осылай етіп қара дөңгелекті ақтан петрдан жапсыратын боламыз. Иә, кішкентайы да бар мына жерде. Осылай етіп жапсырамыз. Көрсетіп жіберейін. Аюдың кірпігін жасасаңыздар болады. Кірпігін жасауға болады, кірпігін енді фетрадан жасайсыз да. Қазір біз оны көрсетеміз. Мінекей бір көзін жасады, екінші көзінде дәл осылай етіп жасайтын боламыз. Біздер міне көзін қондырдық, ақ точка қондырдық фетрадан. Сосын мынандай енді әдемі болсын деп кірпік қондырып жатырмыз да. Мына кірпікті жанына қарай қондырамыз кішкене. Осылай етіп ойып алыңыздар енді. Сосын клеймен жапсыратын боламыз. Міне осы екінші жағына да кірпік жапсырамыз. Қазір енді тұмсығын істейтін боламыз. Мінекей қараңыздар, біздер аузын ойып алдық. Ар жағындағы поролонында, матанында барлығын ойып алдық. Бұл жерден біз қарайтын боламыз. Адам ішіне кигеннен кейін осы басты осы жерден аузынан қарап тұрады. Сондықтан осылай кесіп аламыз. Сосын айналдырасын жіппен тігіп тастаймыз. Мұқият тартып тігіп тастаймыз кәдімгідей бар ғой. Губкамен бірге жабыстырып кәдімгідей тігіп тастаймыз. Содан кейін ар жағынан фатин жапсырамыз. Тұмсығын қондырамыз содан кейін. Мінекей қараңыздар, көзін қондырды, кірпігін қондырды. Мына қасымның осы жерге, примерно осы жерге деп жапсырасыздар. Фетрдан жасадық. Енді мына аузын біз қараңыздар ойып әдемі етіп күштетіп қойдық. Енді осындай бізге кусок патин керек қара. Соны мына іш жағынан жапсырып тастаймыз клеймен.
Осылаймыз, жапсырып тастаймыз қазір. Содан кейін тұмсығын қондыратын боламыз. Мынаны қазір клеймен жапсырамыз. Клей жағын айналдырасыз, сосын үш жағын жапсырып тастаймыз. Вот неке аузына патин жапсырып тастадық. Енді тұмсығымызды орнататын боламыз. Тұмсығымызды былай орнатамыз. Мына жерге үстіңгісіне. Бұны енді булақпен түйреп қоямыз. Енді мынаны тігіп тастаймыз. Мына ортасынан бастап тігейік. Мына осылай тұмсықты айналдырып, ішкі жағын бәрін осылай тігесіздер. Жүріп. Сосын айта кететін жағдай, патинді соңында тұмсықты қондырып тігіп болғаннан кейін қондырғандарыңыз дұрыс. Ату мына ішкі жағын тіккен кезде кедергі жасайды сіздердің. Инені алып тігудің өзі бір кішкене қиындық тұрады. Патинді содан кейін қондырасыздар соңында. Біздер қондырып тастап тұрдық қой. Тұмсығымыз осылай үшкір болады. Осылай айналдыра барлығын тігіп тастаймыз. Қарапайым тігіспен тігіп тастаймыз көктеп. Неге қараңыздар, тұмсықты тігіп тастадық. Жіппен барлығын бүдіртпей тігіп тастадық. Енді мына жерін тұмсығының былай қарамен істейтін боламыз. Дәл ортасынан. Дәл ортасына екі үш қабаттап өткіземіз. Осылай етіп екі үш рет өткіземіз. Иә, айналдырасың. Екі үш рет. Өткіземіз де түйіп тастаймыз. Міне осылай болу керек. Міне қараңыздар, қара жіппен тіктік тұмсығын. Енді осы тұмсығының үшін қоңыр түстен жасадық қой. Енді осыны осы жерге жапсырып алыңыздар. Бірінші дәл ортасына келтіріп, содан кейін айналдырасын тұмсық сияқты тігіп тастаймыз. Мінекей тұмсығының барлығын қараңыздаршы орнаттық. Күшті болды. Келіп тұр. Енінің ернін орнатамыз. Осылай міне. Осылай болу керек. Қазір бірінші жапсырып алайық. Келтіріп сосын айналдырасын. Дәл осылай тұмсық сияқты тігіп тастайтын боламыз. Мінекей қараңыздар, біз аюдың басын дайындап болдық. Сіздерге кейіп көрсетіп тұрмыз. Мына біздің аюымыз жылы жүзді, сүйкімді, әдемі аю болып шықты. Келесі сабақта осы аюдың денесінің үстіне кейіп тұрған киімінің тігілуін көрсететін боламыз.